Сәлеметсіздер ме достар? Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі өтетін сабағымыз глагол, спряжение глагола. Өткен сабағымызда глагол дегеніміз не және оның түрлері туралы өткен болатынбыз. Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня пройдем глагол, спряжение глаголов. Өткен сабағымызда глагол дегеніміз не деген сұрақтарға жауап берген болатынбыз. Ол заттың іс-қимылын білдіріп, не істеді, не қылды деген сұрақтарға жауап берді. Из прошлого урока знаем, что такое глагол. Это самостоятельная часть речи, которая обозначает действие предмета и отвечает на вопросы, что делать, что сделать. Сонымен глаголдың мынадай белгілері болады. Итак, у глагола такие признаки: лицо, число, время, наклонение, вид, род, залог, спряжение, возвратность. На прошлом уроке мы прошли лицо, число, время и род глагола. Сегодня пройдем спряжение глагола. Сонымен қатар инфинитив дегенімізді есімізге түсіретін болсақ, ол етістіктің бастапқы формасы т, ти, ч жұрнақтармен жасалынады. Итак, мы знаем, что такое инфинитив. Это начальная и неопределенная форма глагола, которая образуется с помощью суффиксов т, ти, ч и отвечает на вопросы, что делать, что сделать. У глагола в начальной форме невозможно определить ни признак, ни вида, ни спряжения. Инфинитив предложения может быть сказуемым, подлежащим или второстепенным членом предложения. Спряжение дегеніміз не? Және ол спряжение бізге не үшін қажет? Спряжение дегеніміз бұл глаголдардың осы шақта және келер шақта өзгеріске ұшырау формуласы. Орыс тілінде екі спряжение бар. Ол бізге етістіктерде соңғы суффикстары е немесе и болуын анықтау үшін қажет. Және ударение түскенде қалай өзгереді, ударение түспесе қалай өзгереді, соны осы сабақта айтатын боламыз. Итак, что такое спряжение глагола? Это изменение глаголов настоящего и будущего времени по лицам и числам, а в редких случаях еще по временам и родам. В русском языке есть два типа спряжения, первое и второе. Знание спряжения нужно для того, чтобы правильно определять буквы «е» или «и» в безударных окончаниях. Как определяется спряжение глагола? По ударным личным окончаниям глаголов настоящего времени. Если окончание безударное, спряжение определяется по суффиксу инфинитива. Основные отличия первого и второго спряжения – это в окончаниях и суффиксах. Сонымен бірінші спряжениеге қандай етістіктер жатады? Бірінші, егер де сөздің соңғы жұрнағы ет болса, және оған мына сөздер жатпайды: вертеть, видеть, зависеть, обидеть, ненавидеть, смотреть, терпеть сөздері бірінші спряжениеға жатпайды. Екінші, соңғы жұрнағы атқа аяқталса, және ол жерге гнать, дышать, держать, слышать сөздері жатпайды. Ол сөздерден басқалары бірінші спряжение болады. Және соңғы жұрнақтары от, уть, те сөздер осы жұрнақтарға аяқталса, бұл да бірінші спряжениеға жатады. Одан кейін бізде слова исключения бар. Мысалы, итке аяқталған глаголдар: стелить, брить, зыбиться и зиждиться деген сөздер. Как определить первое спряжение? Первое спряжение – это все слова, которые не относятся ко второму спряжению. К глаголам первого спряжения относятся слова, у которых в инфинитиве есть суффикс «еть», кроме вертеть, видеть, зависеть, обидеть, ненавидеть, смотреть, терпеть.
Второе. Слова с суффиксом «ать», кроме гнать, дышать, держать, слышать. Третье. Это слова, у которых есть суффикс «оть», «уть», «те». И четвертое. Это глаголы исключения с суффиксом «ить». Стелить, брить, зыбиться и зиждиться. Все эти слова относятся к первому спряжению. Ал екінші спряженияға тек қана ит жұрнағымен жасалынған етістіктер жатады. Жаңа айтып өткенімізде бұл ит сөзімен аяқталған брить, зиждиться, стелить, зыбиться сөздері бұл екінші спряженияға жатпайды. Олар бірінші спряженияға жатады. Сонымен қатар ет сөзімен жаңаға айтқанымыздай смотреть, вертеть, видеть, зависеть, ненавидеть, обидеть, терпеть сөздері осы екінші спряженияға жатады. Сонымен қатар бұл жерге гнать, дышать, держать, слышать сөздері жатады. Ал қалған ать сөзімен аяқталғандар олар бірінші спряженияға жатады. Сонымен қатар у, иш, ит, им, ите, ать болып өзгеретін сөздер осы екінші спряженияға жатады. Мысалы, екінші спряженияға әр жаққа спрягать еткен кезде, мысалы, видишь. Я вижу, ты видишь, он видит, мы видим, вы видите, они видят. Осылай жақтарға өзгерте аламыз. Как определить второе спряжение? Ко второму спряжению относятся все глаголы, которые оканчиваются на «ить», кроме брить, зиждиться, стелить, зыбиться. Последнее относится к первому типу спряжения. Также ко второму спряжению относятся 7 глаголов, которые оканчиваются на «еть». Смотреть, вертеть, видеть, зависеть, ненавидеть, обидеть, терпеть. Другие глаголы с окончанием на «еть» относятся к первому спряжению. Кроме того, ко второму спряжению относятся 4 глагола, которые оканчиваются на «ать». Гнать, дышать, держать, слышать. Все другие слова с окончанием на «ать» относятся к первому спряжению. Ко второму спряжению относятся глаголы с окончаниями. Например, в первом лице «я вижу», «ты видишь», «он видит», «мы видим», «вы видите», «они видят». Осы исключение етістіктерді жаттап алу үшін мына өлеңге мән берсеңіздер болады. Можете запомнить, выучить этот стишок, чтобы запомнить глаголы исключения. Ко второму же спряжению отнесем мы без сомнения все глаголы, что на «ить», исключая брить, стелить, еще смотреть, обидеть, слышать, видеть, ненавидеть, гнать, держать, дышать, вертеть и зависеть и терпеть. Вы запомните, друзья, их на «е» спрягать нельзя. Енді спряженияны лишний окончанияларына қарап қалай байқауымызға болады. Оларды мысалы біз естіген кезде уть, ють естісек, соңғы жағында жұрнақтар, онда ол бірінші спряженияға жатады. Егер де ат, ять естісек, онда ол екінші спряженияға жатады. Және оны келесі таблицадан көрсеңіздер болады. Как определить спряжение глагола по личному окончанию? Чтобы определить спряжение глагола с ударным личным окончанием, нужно поставить его в форму третьего лица, множественного числа. Затем, если мы слышим уть, ують, это первое спряжение. Если слышим ать, ять, это второе спряжение. И в соответствии с типом спряжения следует писать окончание. В таблице далее представлены варианты личного окончания глаголов первого и второго спряжения с примерами. Осы видеоны тоқтатып, мына жерде екі спряжениеда қалай етістіктердің өзгеретінін көріп оқып алсаңыздар болады. Можете остановить это видео и посмотреть и прочитать про себя, как спрягаются глаголы. Егер де окончанияға
ударение түспесе, онда оны қалай ажыратамыз, қай спряжениеға жататынын. Егер де инфинитив формада ет болса, егер де атқа аяқталып атса, және мына 4 глагол зиздится, зыбится, стелит, брит болса, және от, йод, ут, ют, ытқа аяқталса, онда олар бірінші спряжениеға жатады. Ал егер де бірінші неопределенный формада бастапқы формасы итке аяқталса, және мына 7 глагол видеть, обидеть, ненавидеть, зависеть, терпеть, смотреть, вертеть сөздері болса, және атқа аяқталған 4 глагол дышать, слышать, гнать, держать сөздері болса, онда бұлар екінші спряжениеға жатады. Как определить спряжение глагола с безударным окончанием? Если в неопределенной форме глагол оканчивается на «еть», кроме 7 исключений, если глагол оканчивается на «ать», кроме 4 исключений, справа они в таблице написаны, 4 глагола исключения, которые оканчиваются на «ить», зиздится, зыбится, стелить, брить, и глаголы, которые оканчиваются на «от», «йод», «ут», «ют», «ыть». Все эти глаголы относятся к первому спряжению. А если в неопределенной форме оканчивается на «ить», и 7 глаголов, которые оканчиваются на «еть», видеть, обидеть, ненавидеть, зависеть, терпеть, смотреть, вертеть, и 4 глагола исключения, которые оканчиваются на «ать», дышать, слышать, гнать, держать, все эти глаголы относятся ко второму спряжению. Енді мысалдармен қарастыратын болсақ, бірінші спряжениеға рисует сөзін мысалға алатын болсақ, бастапқы формасы рисовать болады. Ал екінші спряжениеде пилит сөзі, бастапқы формасы пилит, итке аяқталып тұр. Енді осыларды жақ-жағымен жазып көрейік. Бірінші спряжениеға рисует сөзі бірінші жақта я рисуем, мы рисуем болады. Екінші жақта ты рисуешь, вы рисуете. Үшінші жақта он рисует, они рисуют. Ал екінші спряжениеде пилит сөзі я пилю, мы пилим. Ты пилишь, вы пилите. Он пилит, они пилят. Бірінші спряжениеде е болса, соңғы жұрнақтары, екіншіде и болып тұр. Және көптік түрінде үшінші жақта бірінші спряжение у, ю болатын болса, мысалы рисуют, ю болып тұр бұл жерде. Ал екінші спряжениеде үшінші жақ көпше түрінде пилят, я болып тұр, немесе а болуы мүмкін. Итак, посмотрим глаголы спряжения в примере. Первый глагол это рисует, начальная форма рисовать, оканчивается на ать. Второй глагол это пилить, начальная форма пилить, заканчивается на ить. Итак, рассмотрим, поспрягаем их. Например, первый глагол рисует в первом лице я рисую, мы рисуем. Во втором лице ты рисуешь, вы рисуете. А в третьем лице он рисует, они рисуют. Второй глагол пилить. В первом лице я пилю, мы пилим. Во втором лице ты пилишь, вы пилите. В третьем лице он пилит, они пилят. Если вы здесь заметили, во множественном числе в третьем лице первое спряжение, окончание будет ут или ют. А во втором спряжении, во множественном числе в третьем лице, окончание будет яд или ат. Және разноспрягаемый глагол деген болады. Ол қалай? Ол кейбір глаголдарымыз мысалы бірінші спряжениеға да жатып кетуі мүмкін, кейбір жерлерінде екінші спряжениеға жатуы мүмкін. Мысалы, мынау сөздер хотеть дейді, бежать, брежить деген сөздер осындай әртүрлі спряжениеға жататын сөздер болады. Және мысалы есть сөзі ем, едим, келесі екінші жақта еш, едите, есть, едят.
әртүрлі болып өзгеріп тұр. Және келесі сөз дать, даю, даем. Ал келесіде даешь, даете, дает, дают. Бұл сөздерді жаттап алуымыз керек. Что такое разноспрягаемый глагол? В русском языке есть еще такой вид, как разноспрягаемые глаголы. Разноспрягаемые глаголы могут быть спрягаться как по первому, так и по второму типу спряжения. К примеру, глагол «хотеть» в единственном числе третьего лица относят к первому типу спряжения «хочет», а во множественном числе третьего лица ко второму типу «они хотят». Здесь, если заметили, «ч» чередуется на «т». Такие глаголы называют исключениями из правил, их просто надо запомнить. Хотеть, чтить, бежать, брежить. Еще в русском языке есть категория глаголов, у которых особая форма формирования окончания. Например, есть. В первом лице ем, едим, во втором лице ешь, едите, а в третьем лице есть, едят. И слово дать. В первом лице даю, даем, во втором лице даешь, даете, в третьем лице дает, дает, дают. Их тоже следует запомнить, чтобы не ошибаться. Алдыңғы ережеге бағынатындай, мынау сөздер, мысалы әріптер бірінен кейін бірі болуы мүмкін. Мысалы, с-дан кейін ш-ға айналуы мүмкін. д-т, т-ч, б-был, п-пылы, в-вылы, м-мылы, х-ч, з-ж болып өзгеруі мүмкін. Мысалдан көрсеңіздер болады. Здесь написаны чередование согласных. Можете посмотреть в таблице, как они чередуются. Ал мына жерде гласный, яғни дауысты дыбыстардың қалай өзгеретіндігі жазылған. Мысалы, еден кейін и болуы мүмкін деген сияқты. Егер де кореньде, түбірде суффикс а болатын болса, онда біз и жазамыз. Мысалы, замирать, замереть е болса, одан кейін е жазылады. Сол сияқты клань, клонь, кас, кос, лаж, лож, равн, ровн, мак, мок, раст, рош, рос болып өзгереді. Осы таблицадан көріп жазып алсаңыздар болады. Здесь написано чередование гласных, можете посмотреть или записать в тетради. Енді өткен сабағымызды бекіту үшін осы жаттығуды жасап көріңіздер. Теперь остановите видео, выполните это упражнение. Здесь приведены примеры первого спряжения и второго спряжения. Поспрягайте в разном лице, в первом, во втором, в третьем лице. Попробуйте выполнить. Надеюсь, вы выполнили правильно. Давайте посмотрим ответ. Первое спряжение. Делать, мочь, стелить. В первом лице делаю, могу, стелю в единственном числе. Во втором лице делаешь, можешь, стелишь. В третьем лице делает, может, стелеть. Во множественном числе в первом лице делаем, можем, стелим. Во втором лице делаете, можете, стелите. Делают, могут, стелют, это в третьем лице, во множественном числе. Если вы здесь заметили, все суффиксы «еть». И во множественном числе суффикс «ют» или «ут». Посмотрим на второе спряжение. Купить, учить, держать. В первом лице в единичном числе куплю, учу, держу. Во втором лице купишь, учишь, держишь. В третьем лице купить, учить, держить. И в первом лице во множественном числе купим, учим, держим. Во втором лице купите, учите, держите. В третьем лице купят, учат, держат. Если заметили, в третьем лице во множественном числе суффикс «ят», «ат». Можете посмотреть и посравнить два спряжения и сделать для себя вывод.
Бүгінгі сабағымызда біз спряжение деген не екенін білдік, және глаголдарды осы спряжение арқылы дұрыс жазуымызды үйрендік. Ал келесі сабақтарда басқа да глаголдың белгілерін өтетін боламыз. Егер де каналыма жазылмаған болсаңыздар, жазылып алыңыздар, менің сабақтарымды жіберіп алмау үшін. На этом наш урок окончен. Сегодня мы узнали про спряжение глагола, как спрягаются глаголы и как используются в предложениях. На следующем уроке будем проходить другие виды, другие признаки глагола. Чтобы не пропустить мои видео, подписывайтесь на мой канал. Спасибо за ваше внимание.